Сәлеметсіздер ме? Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен осындай бонбоньерке жасайтын боламыз. Кез келген тойға барғанда қазір той дастарханының сәнін келтіріп тұратын қосымша тойбастарлар ретінде жүреді. Бонбоньерке шаблондары керек болатын болса, менің телеграм каналыма қосылып алсаңыздар болады. Телеграм каналым жаңадан ашылған, күнде жаңадан шаблондар салып отырамын. Описанияға WhatsApp номерімді жазып қоямын. WhatsApp номеріме жазсаңыздар, міндетті түрде жауап беретін боламын. Қағаздан кесіп алған кезде осы сызықтардың үстінен кесіп шығатын боламыз. Ең бастысы, сыртына шығып немесе ішіне кіріп кетпеу керек. Сызғыштың көмегімен қара сызықтардың үстінен бүктеп шығатын боламыз. Бәр жерін бүктеп шыққанда, бізде автоматты түрде бонбоньеркеміз жиналатын болады. Ең соңында астын осылай жауып қоясыздар. Міне, сіздерге 1-2 минутта бонбоньерке дайын. Неше түрлі шаблондар керек болса, міндетті түрде менің телеграм каналыма тіркеліп алыңыз. Осы мына гүлдің арасына сіздер сөзін жазып қойсаңыздар болады. Глянцевый бумагаға шығарып алған осы Машаның суретінде қиып алып, бас жағына жабыстырып қоямыз. Сонымен барлығы дайын.